Алла тағала бүкіл жан заттың бәрінің жанын алады екен қияметте. Ақыр заманда бүкіл жан зат. Алла тағала және үлкен 4 періште қалады дейді. Алла тағала және үлкен 4 періште қалады дейді. Жәбірейіл, Исрафил, Микаил және жан алатын періште. Жан алатын періштенің алдына шақырып айтады екен. Кім қалды деп. Я Аллахым, сенің пенделеріңнен біз 4-еуміз қалдық дейді. Онда барып Исрафилдің жанын ал дейді. Барып Исрафил періштенің жанын алып келеді. Кім қалды дейді. 3-еу қалдық дейді. Онда барып Микаилдің жанын алып кел дейді. Оның да жанын алып келеді. Осылай әр періштеге, жан алғыш періште барғанда олар құлшылық, ғибадат қылып Алланың қызметін жасап атқан болады. Ең соңғыларының бірі Жәбірейіл болады. Ол зікір айтып жатыр екен Алланың бұйрығымен жан алғыш періште оған да келеді. Айтады: Аллахым сенің жаныңды алуға бұйрық берді, мен соған келіп тұрмын дейді. Сөйтіп оның да жанын алады. Ең соңында Алланың құзырына өзі келеді дейді. Өзі келген кезінде кәдімгі бір құсты суға тұншықтырып судан алсаңыз қандай болады түрі? Дәл сондай түрде келеді екен Алланың құзырына. Кім қалды дегенде мен қалдым дейді. Сен де өл дейді. Болды, тоқтадың енді. Осымен сенің қызметің тоқтайды дейді. Бірақ осы қанша адамның жанын алдың, соның қиыншылығымен бірге өл дейді. Қатты айқайлап, қатты қиналып жан тапсырады екен. Сонда бүкіл жер бетінде ешкім қамағаннан Алла тағала айтады екен: Кәні тәкаппарлар, әйнәл жаббарун, әйнәл мутакаббирун. Кәні тәкаппарлар, кәні мен дегендер, кәні анау ірілер, үлкендер, қайдасыңдар? Кім бар дейді екен. Бірақ ешкім жауап бермейді дейді. 3 рет бүкіл әлемнен сұрайды екен. Бірақ ешкім жауап бермейді дейді. Бәрі өйткені жан тапсырған. Сонан соң Алла тағала айтады екен: мен бармын, мен мәңгімін. Құрметті бауырлар, Алладан басқа мәңгі еш нәрсе жоқ.